Армысыздар, құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат студияда Қайрат Айдаш және сурд аудармашы Айдана Өтегенова. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қызылорда облысына жұмыс сапары басталды. Президент облыс жұртшылығымен кездесіп, бірқатар өндірістік және әлеуметтік нысанды аралайды. Қазір Қызылорда қаласынан бізбен тікелей байланысқа шығуға әріптесім Дулат Абибуллаев дайын тұр. Дулат, мемлекет басшысының сапары қалай өтуде? Рахмет, Қайрат. Қызылорда облысының уақыты сіздермен салыстырғанда бір сағат артқа, сондықтан да мемлекет басшысының сапары әлі де жалғасуда. Қасым-Жомарт Тоқаев өңірдегі өндіріс ошақтарын аралап, әлеуметтік нысандарға барып, жағдайды өндірісті көзімен көрді. Қызылорда облысы жан басына шаққанда әлеуметтік салаға бюджет қаржысын бөлуде алдыңғы орында. Сондықтан да 100 мектеп, 100 аурухана жобасы бойынша салынған облыс орталығында көп бейінді балалар ауруханасында болды. Мемлекет басшысы осы орталықтың жұмысымен танысып, облыстағы медицина мамандарымен кездесті. Мемлекет басшысы сондай-ақ Сырдың басты бренді күріш шаруашылығының жұмысымен де танысты. Облыстағы ең ірі күріш ақтайтын Жанарай мекемесінде болып, Сыр дихандарымен кездесті. Жанарай мекемесі тәулігіне 150 тонна күріш ақтайды. Болашақта күрішті ақтап, одан жем алып қана қоймай, тез әзірленетін күріш кеспесін дайындамақ. Осы кешенді салғанымызда 2013-2014 жылдарда мемлекеттік неден осы барлық инфрақұрылымға 175 миллион ақша бөлініп, бұл жерге біздің барлық электрқуатымызды, газымызды, суды барлық жағдайы жеткізілген. Соның арқасында біз осы қазір жұмысымызды ары қарап жылдан жылға жасап келе жатырмыз. Ендігі жоспарларымыз біздің әлі де мына осы былайша глубокий перевод, терең өңдеу мақсатында осы мына күріштен шығатын лапша быстрого приготовления деген сияқты жеңіл тамақтар мен айналысып, қазір мына кореялық заводпенен келісім шартқа отырмыз. Келесі, Құда қаласа, келесі осы жылдың аяғына, келесі жыл соңында жұмысқа қосамыз деп отырмыз. Президент сондай-ақ Сырдарияның сол жағалауында басталған құрылыс жұмыстарымен танысты. Бас жоспарды көрген мемлекет басшысы бұл жобаны жүзеге асыру маңызды екенін айтты. Сырдарияның сол жағалауындағы құрылысты 2 жыл бұрын басталған, қазір бұл жерде бірнеше ғимарат пайдалануға берілген. Соның бірі өткен аптада ашылған жастар орталығы. Мемлекет басшысы орталықтың жұмысымен танысып, жастардың өтініші бойынша олармен естелік фотоға түсті. Нысандарды аралап болғаннан кейін мемлекет басшысы облыс жұртшылығымен кездесті. Онда облыстың даму қарқыны жайлы ақпарат тыңдалып, алда жүзеге асырылуы керек 8 басым бағыт айқындалды. Ол алдымен әрине әлеуметтік сала. Мемлекет басшысы халықтың жалақысын өсіруді және жаңа жұмыс орындарын ашуды тапсырды. Екінші мәселе экономика саласы. Қазір облыс экономикасындағы мұнай газдың үлесі 70%-ға дейін жеткен, сондықтан да мемлекет басшысы экономиканы әр тараптандыруды тапсырды. Ол үшін өңірдің экономикалық жаңа моделін жасақтауды тапсырды. Бұл үкімет пен әкімдікке жүктілген тапсырма. Оның ішінде шыны зауытының құрылысы, оның айналасында кіші және орта бизнесті дамыту, сондай-ақ жаңа мұнай-газ стратегиялық жоспарын жасақтауды тапсырды. Президент сондай-ақ экология мәселесіне, сондай-ақ Байқоңыр ғарыш айлағының әлеуетін кеңірек пайдалану тапсырды. Ол, яғни тың технологияларды тарту, ірі халықаралық компаниялармен байланыс орнату секілді нақты тапсырмаларды жүктеді және бұл айтылған міндеттерді жеке бақылауына алатынын жеткізді. Қайрат, әзірге менде бар ақпарат осы. Президенттің Қызылорда облысына сапары туралы толыққанды материалды кешкі шығарылымнан көре алатын боласыздар. Рахмет. Рахмет, Дулат. Қызылордадан Дулат Абибуллаев болды. Қазақстан мен Ресейдің байланысы Еуразиядағы өзара іс-қимылдың пішіні мен мазмұнын айқындайтын негізгі факторлардың бірі. Сондықтан да қазіргі тығыз қарым-қатынасты одан әрі дамыта түсу тұтас өңір үшін аса маңызды. Бұл туралы қос елдің сарапшылары бас қосқан форумда айтылды. Саясаттанушылар екі елге ортақ мәселелерді талқылап, шешу жолдарын ұсынды. Сондай-ақ Қазақ-Ресей қарым-қатынасын дамытудың жаңа тетіктерін іздеп көрмек. Күрделі әлемдік саяси жағдайдағы өңірді күтіп тұрған негізгі қауіп-қатерлер мен экономикалық әріптестіктің негізгі тетіктері де сөз болды. Еуразия аймағындағы
жаңа трендтердің пайдалуына байланысты, мәселен, бұл Қытай Халық Республикасын жүргізіп жатқан жібек жол экономикалық саясаты, сонымен қатар осы бір жол, бір белдеу Қытай саясаты мен осы Евразиялық экономикалық одақ арасындағы ынтымақтастыру саясатыне осынан барлығы бұл Қазақстан-Ресей қарым-қатынастарының басты тетіктерінің бірі болып табылады. Қазақстанда алғаш рет бизнес өкілдерінің капиталын арналған жеңілдетілген қаржыландыру бағдарламасы ұсынылды. Өйткені осыған дейін отандық кәсіпкерлерге берілген қаржыландыру пайызы жоғары еді. Несие жүктемесі көп әрі кепіл қою міндетті болған. Ал жаңадан ұсынылған жоба бұл кедергілердің бәрін жоймақ. Бүгін мамандар елордада бас қосып, жаңашылдықтар жайында баяндады. Отандық кәсіпкерлердің көбі кәсіптерін дөңгелете алмай отыр, өйткені қаржыландыруға қол жеткізу қиын. Шағын және орта бизнес өкілдері несиенің күрделі шарттарына шырмалуда. Қит етсе кепілге мүлік сұрайды, несие жүктемесі жоғары, әрі берілетін мерзімі тым қысқа. Қарызды өтеу шарттары да ауыр. Елбасының тапсырмасын жүзеге асыру үшін ұсынылған жаңа жоба аталған кедергілердің бәрін сырмақ. Біздің отандық кәсіпорындар кейбір салаларда қолдары байланып отыр. Соған байланысты біз осы бағдарлама дайындап отырып, бұл бағдарлама капиталға несиені тікелей беру бағдарламасы, оның шарттары қазіргі таңда өте тартымды болып келеді, өте үлкен жеңілдік деп ойлаймыз. Бұл жеңілдікті қолдана отырып, өздерінің бизнестерін тез дамытуға болады деп ойлаймыз. Жеңілдетілген қаржыландыру бағдарламасы екі бағыт бойынша жұмыс істейді. Корпоративті бизнесті қолдайды, әрі шағын және орта бизнесті дамытады. Осыған дейінгі несиелердің пайыздық мөлшерлемесі 15 болса, қазір 8%. Инвестиция беру мерзімі бұрын 5-8 жыл аралығында болса, осы жолы 10 жылға дейін ұзарды. Қаржыландыру көлемі де 5 миллиардқа дейін көбейіп отыр. Нету текущих платежей, нету процентных выплат. Несиені ай сайын төлеудің қажеті жоқ, пайыздық мөлшерлемесі де жоқ. Кәсібіңді дөңгелетуге таптырмас тәсіл, осындай шарттар ұнады. Ауыл шаруашылық саласын дамытуға үлкен ықпал етеді деп ойлаймын. Кәсіпкерлердің капиталына берілетін жеңілдетілген қаржыландыру бағдарламасы елімізде алғаш рет қолға алынып отыр. Жалпы сомасы 50 миллиард теңге. Асима Нұрбайқызы, Айқын Бекетаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алматыда жас кәсіпкерлерге арналған Entrepreneurship World Cup әлемдік байқауына іріктеу өтіп жатыр. Бұл додаға осы уақытқа дейін әр аймақтан 100-ден аса стартап жобалар қабылданған. Үміткерлердің жұмысын отандық және шетелдік мамандар сараптайды. Ал жеңімпаздарға Сауд Арабиясы корольдігі еліне жолдама берілмекші. Бұдан бөлек олар кәсіпкерлерге арналған курсты тегін оқуға мүмкіндік алады. Яғни жас стартапшылар 3 ай бойы білімін шыңдайды. Сонымен қатар оқу уақыты аяқталғаннан кейін шағын кәсібін тәлімгерлер жыл соңына дейін қадағалап жол сілтейді. Среди молодежи присутствует страх открытия бизнеса. Бүгінде жастардың арасында жеке кәсібін ашқысы келетіндер аз емес, бірақ олардың қорқыныштары басым. Сонымен қатар жастар көбінесе сауда қызмет көрсету саласын таңдайды. Алайда қазір бұдан басқа да көптеген бағыт бар. Мәселен, IT саласын дамытуымыз қажет. Міне осыны жолға қою үшін жас кәсіпкерлерді қолдау мақсатында бар күшімізді салып, жұмыс істеп жатырмыз. Жаһаннан бірер ақпар. 2 миллиард доллар дәл осындай соманы немістің Байер фармацевтикалық компаниясы америкалық ерлі зайыптылар Альва және Альберта Пиоттарға төлеуге міндеттелді. Өйткені олар осы химиялық кәсіпорын шығарған Раундап гербицидін қолданғаннан кейін рак ауруына шалдыққан. Айтуларынша Байер аталған зат құрамындағы глифосаттың қатерлі ісікке шалдықтыру мүмкін екенін ескертпеген. Сот жұбайлардың бұл уәжін жөндеп тауып, компанияға салғырттық үшін айып тақты. Енді неміс фирмасы оларға 55 миллион өтемақымен бірге 2 миллиард доллар айыппұл төлеу керек. Тамыздан бері Байер сотта осымен үшінші рет жеңіліп отыр. Фармацевтикалық алыпқа қарсы Америкада тағы 13400-ден астам адам рак ауруы қаупі үшін шағым түсірген. Алайда Байер тағылған кінәлерді жоққа шығарып, оның гербицидінің раққа ұшыратпайтынын ғылыми түрде дәлелдегенін алға тартып отыр. Ливияда үкімет армиясы мен Халифа Хафтар сарбаздары арасындағы қақтығыстар күн-түні жалғасып жатыр. Ел үкіметіне Біріккен ұлттар ұйымы қолдау көрсетіп отыр. Соңғы мәліметтер бойынша қақтығыстар басталғаннан бері 400-ден астам адам қаза тапқан. Сондықтан халықаралық ұйым шабуылдарды тоқтатып, тараптарда бейбіт келісім жасауға шақыр. Дегенмен елдің шығысын басып алған Хафтар Мысыр мен Біріккен Араб әмірліктерінің көмегіне сүйеніп, соғысты тоқтатпайтынын ескертіп отыр. Армия генералы Хафтар өз әскерімен сәуірдің 4-інде Триполиге шабуыл жасап, билікті басып алмақ болды.
ол әлемдік қауымдастық мойындаған үкіметті исламшылдармен сывайлас деп айыптап, өз әрекетін контртеррористік операция деп атап отыр. Дегенмен, үкімет оның шабуылын мемлекеттік төңкеріс әрекеті деп бағалап, генералға қылмыскер деген айып таққан. Жапония әлемдегі ең жүрдек пойызды сынақтан өткізді. Ол сағатына 400 шақырым жылдамдықпен жүйтке алады. Жергілікті теміржол компаниясының хабарлауынша, жолаушылар экспресі алдағы жұма күні Аомори және Сендай қалалары арасында жүреді. Альфа X деп аталатын пойыздың 10 вагоны бар. Локомотивінің ұзындығы 22 метр. Теміржол көлігінің тағы бір ерекшелігі, онда 3 түрлі тежегіш бар. Әдеттегі тежегіш, әуе тежегіші және рельстегі магнитті пластиналар. Мұның бәрі пойыздағы қауіпсіздіктің жоғары екендігін көрсетеді. Егер сынақ ойдағыдай өтсе, Альфа X 2030 жылы қолданысқа беріледі деп күтілуде. Ел жаңалықтарына ойсақ, Қарағандыда 2-ші дүниежүзілік соғыстың батыры атанған Қазбек Нұржановты еске алуға арналған жеңіл атлетикадан халықаралық турнир өтті. Байрақты бәсекеге 400-ге жуық спортшы қатысқан. Қазбек Нұржанов атындағы жеңіл атлетика турнирі Беларусь елінде 40 жыл бойы үздіксіз өткізіліп келеді. Биыл бұл эстафетаны жерлестеріміз алып, алғаш рет туған өлкесінде ұйымдастырды. Тарихи деректерге үңілсек, Волковыск қаласын азат ету кезінде Қазбек Нұржанов басқаратын взвод жау тылын бұзып кіріп, 100-ге жуық фашистті қолға түсірген. 1944 жылы кескілескен ұрыстардың бірінде өзде мерт болады. Кейін оған Кеңес одағының батыры атағы берілді. Даңқты батырдың туғанына биыл 100 жыл. Қазір Волковыск қаласындағы ең үлкен көшелердің бірі Қазбек Нұржановтың есімімен аталады. Сондай-ақ былтыр батырдың еңселі ескерткіші бой көтерді. Бұл турнир халықтар достығына, нығаюына, жастар жылының биылғы бағдарламасына сәйкес ұйымдастырып, жастардың денсаулығын арттыруға, екі елдің ынтымақтастығына себеп тигізеді. Беларусь командасы өте мықты, беларусьтар жеңіл атлетикадан өте жақсы мықты команда келді. Шығыс Қазақстан облысында шекарашылар ант қабылдады. Күршім ауданында орналасқан 25-35 әскери бөліміне көктемгі шақырылымда 500-ге жуық жас сарбаз келген. Олар әскери оқу орталығында бір ай бойы арнайы дайындықтан өтіп, салтанатты түрде отанға адал қызмет етуге ант берді. Жас жауынгерлердің өміріндегі маңызды шараны ата-аналары, туған-туыстары тамашалады. Әскери ант беру рәсімі жауынгер атанған жігіттерге, олардың ата-анасымен жақындары үшінде ерекше күн. Сондықтан бұл күндері күршімге еліміздің түпкір-түпкірінен қонақ көп келді. Салтанатты шара жас сарбаздардың және әскери бөлімдегі жеке құрамның саптық алаңдағы жиынымен басталды. Жастарымыз аман болсын, шығыс еліне келіп отырық. Сарбаздарымыз молодец, жақсы. Шығыс елінің табиғаты әдемі екен, керемет. Жас жауынгерлер соңғы бір айдан бері шекарашы мамандығының қырсырын меңгерді. Әскери ант әрбір сарбазды өз халқына, президентіне адал болуға міндеттейді. Кішкентай кезінен бастап шекарашы болуды армандағам. Бүгін мен арманыма жеттім деп ойлаймын. Барлық әскерлермен, басқа да әскерлермен сарбаздарға тек қана сәттілік. Сәттілікті бұл күні салтанатты шараға жиналған қонақтарда тілеп, сарбаздарды әскери қызметке адал болуға шақырды. Ата-аналар атынан екі адам құттықтады. Ал бір жауынгердің кішкентай інісі сәтін тауып барлық ағаларына тақпағында айтып берді. Бір мінезің бар сіздің, аңқылдаған мұңайуды білмейтін, сарқылдаған қанат қағып барасыз, ағаларым мақсатыңа жете біл, армандаған. 25-35 әскери бөлімі осыдан жарты ғасыр бұрын құрылған. Шығыс шебінің тыныштығын қорғаумен қатар мұнда жыл сайын жүздігін жас жауынгер шекарашы мамандығының қырсырын үйренеді. Оңтүстік Қазақстан, Батыс Қазақстан шығыс өңірлік басқармаларына, шекара жасақтарына дайынды сарбаздарды дайындаймыз. Өзіміз қазіргі таңда өзімізге қалатындай 130 адамдай қалады. Жас сарбаздар еліміздегі шекара заставаларында әскери борыштарын өтейді. Ал күршім халқы қасиетті Рамазан айында республиканың түпкір-түпкірінен келген сарбаздардың ата-аналарына, туыстарына орталық мешітте ауызашар берді. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Құрметті көрермен, ақпараттың тілшілері дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Амандықтар жүздескенше.